Маңғыстауда алғаш рет ерекше балаларға арналған инклюзияны қолдау кабинеті ашылды. Ақтаудағы нөмірі 17-ші орта мектепте аутизм белгісі бар және ерекше күтімді қажет ететін 9 бала сапалы білім ала бастады. Бұл жағымды жаңалыққа алдымен осы балалардың ата-аналары қуанышты. Толығырақ ерекше күтімді қажет ететін балалармен көрісіп келген әріптесім Әсем Сарбаева тарқатады. Нұрқасым Тілеудің жасы 9-да, оған 5 жасында аутизм диагнозы қойылған. Содан бері анасы баласын Алматыдан бастап бірнеше шетелге емге апарған. Енді міне қаламызда осындай кабинеттің ашылғанына қуанышты. Тіпті сол үшін Жаңаөзен қаласынан Ақтауға арнайы көшіп келген. Үйде, әрқашанда үйде, өзіміз жеке заниматься ететінбіз, жеке жұмыстар жасайтынбіз, психологтардың жұмыстарын жасайтынбіз. Ал қазіргі таңда мына мектепке келіп, таңертеңгі сағат 8-ден сағат 12-ге дейін мына сау балалардың ішінде, сыныпта бірге сабақ оқиды, бірге кітаптарын қарайды, сау балалардың ішінде жүреді. Соның өзі на аутист балдарға өте үлкен бір көмек. Бала жаймен-жаймен ашылады. Кішкене қоғамға араласып бастайды. Өзін ұстай біледі. Сондай көптеген жақсы жағынан көрсету жатыр өздерін. Аутизм және өзге де ерекше күтімді қажет ететін балалар үшін бұл кабинеттерде барлық жағдай жасалған. Бірінде оқушылар педагог-психологпен жеке жұмыс істесе, бірінде шаршаған кезде серігіп тынығады. Ал балалармен арнайы білімі бар, білікті мамандар жұмыс істейді. Әрбір оқушыға жеке мұғалім бекітілген. Біз мектепте тағы бір 8 бала бар. Олардың диагнозы задержка психического развития деп айталады. Олар кабинет кәдімгідей сабаққа барады. Мұғалімдер арнайы соларға бөлек бағдарлама бойынша сабақ береді. Енді мына жерде балдар аутизм элементпен, аутизм диагнозбен оқиды. Қастарында бір педагог бар, 2 логопед дефектологымыз бар и 9 тьютеріміз бар. Тьютер сопровождающий. Мамандар тобы әрбір ерекше баланы жалпы білім беру процесіне енгізеді. Әр бала қалыпты сыныпқа кіреді. Арнайы кабинетте баламен дефектологтар, логопедтер жұмыс істейді. Әуелде мүлдем сөйлемейтін, әлеуметтік ортадан қашатын балалар бүгінде өзге оқушылармен араласа бастады дейді педагог-психологтар. Да, қазіргі таңда бұл мекемеде тьютер болып жұмыс жасаймын. Негізі өзім педагог-психолог, логопед-дефектолог мамандығын бітіргенмін. 4 жыл оқуда біз осы аутист балдармен қалай жұмыс істеуді үйренгенбіз. Соның барысында қазіргі таңда осында бір ай жұмыс істеу барысында біз АБА терапиясын қолданамыз. Яғни аутист балдармен олардың іс-әрекеттерін коррекциялауға үйретеміз. Жұмыстану барысында балаларды зерттейміз, барынша оларды уақыт бойынша қандай прогресс бар екенін көреміз. Бүгінде мұндай кабинеттер еліміздің Астана, Алматы, Шымкент, Қызылорда, Орал және тағы да басқа ірі қалаларында бар. Жалпы аутизм ем қонбайтын дерт. Сондықтан аутизммен ауыратын балалар, олардың ата-аналары қымбат дәріге емес, қоғамның дұрыс көзқарасына зәру. Әсем Сартбаева, Дзелбай Нұрбай, Каспи ақпарат.